Қайырлы кеш, эфирде жаңалықтар, студияда Бердібек Қарымбай, суырда аударма Жандос Әділев, алдымен аңдатпа. Қолдау мобильді қосымшасы іске қосылды. Бұл арқылы уақытша сақтандыру мәртебесін рәсімдеп, қажетті медициналық қызметтерді алуға болады. Қаламызда автобус жедел алдын алу шарасы басталды. Ол қоғамдық көліктердің жол қозғалысы қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, ереже бұзушылықты болдырмауға бағытталған. Екінші дүниежүзілік соғысқа қатысып, хабар ошарсыз кеткен қазақ жауынгері Садықбек Тұрмановтың сүйегі табылды. Қазір жауынгердің туыстары іздестіріліп жатыр. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі және мәслихат депутаттары сайлауын тағайындау туралы үндеу жариялады деп хабарлайды Ақорда. Бүгін мен парламент мәжілісі депутаттарының сайлауын тағайындау туралы жарлыққа қол қойдым. Орталық сайлау комиссиясының қаулысымен барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарының сайлауы тағайындалады. Алдағы сайлау конституциялық мерзімге сәйкес 2021 жылдың 10 қаңтарында өтеді. Барлық саяси партиялардың бұл сайлау науқанына қатысуға дайындалуына, сайлау алдындағы платформасының әзірленуіне, партиялық инфрақұрылымды жетілдіруіне уақыты жеткілікті болды. Орталық сайлау комиссиясы мен бас прокуратура сайлаудың заңдылығын, ашықтығын және әділдігін сақтау үшін тұрақты бақылау жүргізіп отырады. Жаңа сайлау науқанына дейін саяси жаңғыру, көп партиялықты дамыту және еліміздің қоғамдық саяси өміріне азаматтардың қатысу аясын кеңейту жөнінде шаралар қабылданды. Алдағы сайлау еліміздің саяси жүйесін жаңғыртудың қамтамасыз ететін саяси институттарды дәйекті түрде демократияландыруға және жаңғыртуға Қазақстанның аса ықыласты екенін тағы бір дәлелдейтін болады. Мемлекетіміздің барлық азаматтары белсенді азаматтық ұстанымын танытуға, парламент мәжілісінің және мәслихаттардың алдағы сайлауына ұйымшылдықпен қатысуға шақырамын, деді мемлекет басшысы. Шығыс Қазақстан облысында жұмыспен қамтудың жол картасы мемлекеттік бағдарламасы аясындағы жұмыстардың шамамен 90% аяқталды. Сәйкесінше 4,5 мыңға жуық адам жұмыспен қамтылды. Бағдарлама бойынша жобалар Риддер және Курчатов қалаларында, сондай-ақ Глубокое, Жарма, Зайсан, Қатонқарағай, Күршім, Тарбағатай және Улан аудандарында толығымен аяқталды. Онда түрлі нысандардың құрылысы және жөндеу жұмыстарын жүргізу қарастырылған болатын. Олардың барлығы қазір пайдалануға берілді. Абай, Аягөз және Барадулиха аудандарында бұл жұмыстар әлі жалғасуда. Мәселен, Абай ауданында жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жоспарланған 10 жобаның 9-ы аяқталған. Негізінен бұл су құбырларын жөндеу, аулаларда абаттандыру және ауыл көшелерін жарықтандыру жұмыстары. Қарауыл ауылындағы Абай Құнанбаев атындағы саябақтың құрылысы жалғасуда. Аягөз ауданында аулаларды абаттандыру, спорт алаңын салу және орталықтағы жылу магистралін жөндеуге қатысты 38 жобаның 3-еуі ғана қалды. Барадулиха ауданында жоспарланған 6 жобаның 5-еуі бойынша жұмыс аяқталды. Бірнеше ауылдың көшелері жарықтандырылып, шағын футбол алаңдары пайда болды. Пролетарка ауылында су құбыры желілері жөнделді. Тек аудан орталығы Барадулиха ауылындағы қазандықтың жөндеу жұмыстары аяқталмай отыр. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласы бойынша абаттандыруға бағытталған 142 жоба жүзеге асырылуда. Жобалардың жалпы құны шамамен 8,5 миллион теңге. Жалпы жұмыспен қамтудың жол картасы аясында биыл көптеген мәдениет, білім беру, медицина нысандарының және өзге де қызмет салаларының негізгі мәселелері шешімін тапты. Мақаншыда ауыл тұрғыны полиция бөлімшесінде көз жұмған 33 жастағы ер адамның өліміне құқық қорғаушылардың қатысы болуы мүмкін. Облыстық полиция департаментінің басшысы кінәлілер заң аясында жауапкершілікке тартылады деп отыр. Қайғылы оқиға Үржар ауданының Мақаншы ауылында болған. Мал ұрлығы бойынша күдікті ретінде полиция бөлімшесіне жеткізілген жігіт жұмбақ жағдайда көз жұмған. Марқұмның туыстары полиция қызметкерлерінен бұған қатысты түсінік беруін талап еткен бейне жазба әлеуметтік желіге тарап кетті. Армияға жараған адам қалай жүрегі ұстайды? Ол біреудің жүрегін тоқтатпаса, жүрегі ұстап алатын адам емес. Ауыл тұрғындары адам өліміне тәртіп сақшылары кінәлі деген пікірде. Олар жауап алған полиция қызметкерлерін көргісі келгенімен бөлімшеден таппады. Бірақ оперларымыз қайдан мына жерде? Опер. Бірақ оперлар жоқ мына жерде. Орысасыңдар, қырмысасыңдар қазір. Қазір осы дерекке қатысты облыстық қауіпсіздік басқармасы қинау бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу жұмыстарын жүргізіп жатыр.
Маханша ауылының полиция бөлімшесінде 33 жастағы ер адамның қайтыс болғанын растаймын. Менің басқаруыммен арнайы топ құрылды. Процессуалдық прокурорлардың тобы тағайындалды. Кінәлі адамдар заңмен белгіленген жауапкершілікке тартылады. Қайғылы оқиға бойынша қажетті сараптамалар, оның ішінде патологоанатомиялық зерттеулер жасалды. Бірақ нәтиже әзірге дайын емес, ал марқұмның денесі жер қойнына тапсырылды. Арсыл Мадвасова, Берік Көшербаев, Нұржан Қалекенов. Облыс әкімі Даниал Ахметов Мақаншы ауылындағы полиция бөлімшесінде қайтыс болған азаматтың отбасына барып көңіл айтты. Бұл туралы аймақ басшысы әлеуметтік желілердегі парақшаларында жазды. Жұмыс сапарымен Үржар ауданына арнайы бардым. Осыдан бірер күн бұрын Мақаншы ауылындағы полиция бөлімшесінде қайтыс болған марқұм азамат Оразалының анасына, отбасына барып көңіл айттым. Тас түскен жеріне ауыр, сондықтан туған-туыс, бауыр жора жолдастарының қайғыларына ортақ екендігімізді. Бұл жағдай үкімет басшысының жеке бақылауында екенін жеткізгім келеді. Қазір ауданда облыс прокуроры, полиция департаментінің басшысы бастаған арнайы топ тергеп тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Тергеу барысы заң талабына сай әділ, ашық және жариялы түрде өтеді. Мен алдағы күндері ауданға тағы да келемін. Облыс әкімі сондай-ақ кінәлі тұлғалар заң бойынша қарастырылған жазасын алатынын, кездесуге келген Мақаншы және Қаратума ауылдары ақсақалдары мен тұрғындарының талап тілегі де осы екендігін жеткізді. Өткен тәулікте облысымызда COVID инфекциясын жұқтырудың 19 жағдайы тіркелген. Жаңадан анықталған жағдайлардың арасында аурудың клиникалық белгілері бар 10 пациент және вирус симптомсыз 9 тасымалдаушы бар. Қауіпті індет Курчатов қаласы мен Қатонқарағай ауданда 5 адамнан, Ұлан ауданда 2 және Өскемен, Риддер қалалары мен Алтай, Аягөз, Глубокое, Шемонайха аудандарынан бір-бір адамнан анықталған. Сондай-ақ тәулік ішінде пневмонияның 3 жағдайы тіркелді. Бесқарағай ауданында 2-еу, Курчатов қаласында 1 адамнан анықталған. 2020 жылғы 20 қазандағы жағдай бойынша, облысымыз бойынша ауру жұқтырғандардың саны 9049 адам. Олардың 8385-і емделіп шыққан деп хабарлайды облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің баспасөз қызметі. Шұғыл медициналық көмекке мұқтаж, бірақ тұрақты мәртебесі жоқ азаматтар не істеу керек? Бұл жағдайда оларға міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры іске қосқан қолдау 24/7 мобильді қосымшасы көмектеседі. Ол арқылы әртүрлі себептерге байланысты міндетті медициналық сақтандыру жүйесінде сақтандырылған мәртебесін жоғалтқан тұрғындар уақытша мәртебесін рәсімдеп, тегін медициналық көмектің мемлекеттік көлеміне енетін барлық қажетті қызметтерді алуларына болады. Елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізілген сәттен бастап, тұрғындар мәртебесінің болуы медициналық көмекті алуға мүмкіндік беретініне көз жеткізді. Алайда оны барлық азаматтар алған жоқ. Сондықтан емханаға жүгінген кезде олар қиындықтарға тап болады. Бұл әсіресе пандемия кезінде азаматтар мемлекеттік төлемдерді рәсімдеу кезінде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде өздерінің сақтандырылған мәртебесін жоғалтқан кезде өзекті болды. Он же и так-то входит. Карантин кезінде барлығы 42500 теңгеге өтініш берген. Сол уақытта олар өз мәртебесін жоғалтуы мүмкін. Енді өздерінің мәртебесін жаңартуға болады. Бұл мемлекеттік төлем орталығы арқылы жасалады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры іске қосқан қолдау 24/7 мобильді қосымшасы осындай мәселелерді шешуде халықпен тікелей байланыс орнатуды көздейді. Сондай-ақ қосымша арқылы пациенттер дәрігерлерге ризашылықтарын білдіріп, шағымдарын немесе ұсыныстарын қалдыра алады. Сонымен қатар қолдау 24/7 қосымшасы арқылы медициналық көмек немесе кеңеске жүгінуге мүмкіндік беретін уақытша мәртебе алуға болады. Временно застрахованные пациенты. Уақытша сақтандырылған пациенттер 15 жеңілдік санатына енеді. Олардың міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі мен тегін медициналық көмектің мемлекеттік көлеміне жататын қызметтерді алуына болады. Яғни кез келген қызмет. Қымбат тексерулер мен талдаулар, кеңестер және қымбат операциялар болуы мүмкін. Мұның бәрін олар міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі аясында ала алады.
Айта кету керек, уақытша мәртебе бір ай мерзімге беріледі. Сондай-ақ азаматтар тиісті органға өтініш беріп, тұрақты мәртебені рәсімдеуі керек. Уақытша мәртебе алу үшін ұялы телефонға қолдау қосымшасын жүктеп, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде тіркелу қажет. Бұдан әрі пациент қажетті санатты таңдап өзінің жеке сәйкестендіру номерін, сондай-ақ өз тіркелген медициналық мекемені көрсетуі тиіс. Айта кетерлігі, бүгінгі таңда қосымшаны студенттерді белсенді қолданады. Я студентка, учусь за границей. Дело в том, что... Мен студентпен, шетелде оқимын. Шетелге кеткен кезде медициналық мәртебемді алып қойды. Енді міне ауруханаға медициналық көмек алуға дәргерлерге келдім. Олар маған медициналық мәртебемді қалай қайта алуға болатынын түсіндірді. Қолдау 24/7 қосымшасы бар екен. Яғни сол арқылы бір айға уақытша мәртебе алуға болады. Менің ойымша, бұл қызмет қазіргідей пандемия жағдайында өте пайдалы. Бүгінгі таңда ел бойынша бұл қосымшаны 117 мыңнан астам қолданушы жүктеген. Қосымшаның үлесіне медициналық сақтандыру қорына түсетін өтініштердің 50%-дан астамы тиесілі. Күн сайын қолдау қосымшасына 1800-ден астам азаматтан өтініш түсет. Ең жиі қойылатын сұрақтардың арасында сақтандыру мәртебесі, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіндегі төлемдерді төлеу тәсілдері мен мөлшері, тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлеміне енетін қызметтер және емдеу мекемелеріне тіркелуге қатысты сауалдар бар. Рысқұл Мадвасова, Самат Секенов, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы. Шығыс Қазақстан облысында биыл ауылдарды дамыту үшін 50-ден астам жоба жүзеге асырылмақ деп хабарлайды Қазақпарат. Облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасы басшысының орынбасары Фархат Белбеевтің айтуынша, басты міндет әлеуметтік инженерлік инфрақұрылымды дамыту, ауылдық жерлерде жайлы өмір сүруге жағдай жасау. Бағдарлама шеңберінде біз ауыл тұрғындары ешқайда кеткісі келмейтін және мемлекеттік қызметтер, әлеуметтік игіліктер алуға қала тұрғындарынан қалыс қалмайтындай өзін-өзі дамытумен айналысуға мүмкіндік болатындай өмір сүру жағдайларын жасауға тиіспіз. Бағдарлама аясында тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, әлеуметтік мәдени нысандарды, көлік инфрақұрылымын күрделі орташа және ағымдағы жөндеуге қаражат бөлінді. Бұдан бөлек су, газ және электрмен жабдықтау желілерін салу және қайта жаңғырту жоспарлануда. Спорт, мәдениет, білім және денсаулық сақтау нысандарын салу да көзделген, деді ол. Өткен жылы ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 8 жоба іске асырылған. Биыл 20 тірек ауылда 54 жоба жүзеге аспақ. Оның ішінде білім беру саласында 13, денсаулық сақтау саласында 6, спорт саласында 6, мәдениет саласында да 6, жол жөндеу саласында 20 жоба. Жобалар Глубокая, Бородулиха, Көкбөкті, Күршім, Мархакөл, Үржар және өзгеде ауылдарда жүзеге асырылады. 2026 жылдың соңына дейін бағдарлама шеңберінде мемлекетті қолдау шараларымен барлық 116 тірек ауыл қамтылатын болады. Облыс аумағында автобус жедел алдын алу шарасы басталды. Тәртіп сақшылары қоғамдық көлік жүргізушілерінің жол қозғалысы ережелерін сақтауын қадағалап, заң бұзушылықты болдырмау бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Шараның алғашқы күні 58 заң бұзушылық анықталды. Автобус жедел алдын алу іс-шарасы қоғамдық көлік жүргізушілері тарапынан жасалатын ереже бұзушылықтарды анықтап, жол қозғалысы мен жолаушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған. Жол сақшылары жүргізушілердің куәліктері мен көліктің техникалық жағдайын жіті тексеруде. Сонымен қатар қоғамдық көліктердің қатысуымен болатын оқыс жағдайлардың алдын алу және заң бұзушылықты болдырмау бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Жол сақшыларының атап өткеніндей, жүргізушілер арасында жол ережесіне салғырттық танытатындар жоқ емес. Ереже бұзу фактілері бар. Кейбір жүргізушілер қауіпсіздік белдігін тақпайды. Сонымен қатар рөлде келе жатып, ұялы телефонмен сөйлесіп, темекі шегетіндер де кездеседі. Адам тасымалмен айналысатын көлік жүргізушілерінің заң аясында қызмет көрсетуі қатаң қадағаланады. Бүгінгі күні 30 ереже бұзушылық анықталды. Автобус жүргізушілерінің жол қозғалысы ережелерін сақтауын қадағалау мақсатында қаламызда бірнеше мобильді топ жасақталған. Олар қазіргі эпид ахуалға байланысты жүргізушілердің маска тағуы және өзгеде санитарлық талаптардың сақталуын ерекше бақылауға алған. Ал бекітілген заң талаптарын бұзғандарға қатысты әкімшілік хаттама толтырылады. Тұрғындар тарапынан кейін кезде қоғамдық көлік жүргізушілері қауіпсіздік белгілерін тақпайды, ұялы телефонды пайдаланады көлік жүргізіп келе жатқан кезде, содан кейін аялдамаға тоқтаған кезде жолда жүру ережесіне сай тоқтамайды сияқты
шағымдар түсіп жатады. Жолда жүру ережелерін бұзған жағдайлары болса, сол жерде видео или аудио фиксация жасап, содан кейін соңғы аялдамаға келген кезде жаңағы жүргізушілердің үстінен әкімшілік құқық бұзу кодексі бойынша айыппұл салады. Жолаушы тасымалдау зор жауапкершілікті талап ететін қызмет. Сондықтан қоғамдық көлік жүргізушілері жұмыс барысында адамдардың қауіпсіздігін естен шығармауы тиіс дейді жол сақшылары. Облыс аумағында өткізіліп жатқан автобус жедел алдын алу шарасы қазан айының 24-іне дейін жалғаспақ. Айта кетейік, мұндай шаралар әр 90 сайын өткізіледі. Бердібек Қарымбай, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы. Екінші дүниежүзілік соғысқа қатысып, Новгород облысында хабар ошарсыз кеткен қазақ жауынгері Садықбек Тұрмановтың сүйегі табылды. Оның аты жөні туған жылы мен мекен жайы жазылған медальоны бар. Бүгінде іздестіру топтарының мүшелері қаза тапқан сарбаздың туыстарын іздестіруде. Екінші дүниежүзілік соғыстың жаңғырығы алыстап, тек тарих беттерінде ғана қалды. Женіске үлесін қосқан жауынгерлердің саны да азаюда. Өкінішке орай сан миллиондаған сарбаздар майданнан оралмай, хабары ошарсыз кетті. Бүгінгі бейбіт күнде жауынгерлердің сүйегін тауып, оларды ұрпақтарына табыстау үшін арнайы экспедициялар ұйымдастырылуда. Еске алу вақтасы 2020 күзгі кезеңі барысында «Правда» және «Ориент» іздеу жасақтары сарбаздардың үш медальонын тапқан. Олардың бірі бұрынғы Семей облысынан соғысқа аттанған Садықбек Тұрмановқа тиесілі. Останки Садықбек Тұрманова были найдены. Садықбек Тұрмановтың сүйегі осы жылдың наурыз айында табылған, бірақ коронавирус пандемиясына байланысты ол тек 42 айында қазып алынды. Бұл жұмыспен «Ориент» және «Правда» жасақтары айналысқан. Жауынгердің сүйегімен бірге арнайы медальон табылды. Оның ішінде хат болды. Онда сарбаздың қолымен отбасының мекен жайы жазылған. Біз туыстарын тауып, сарбаздың тағдыры туралы айта аламыз деп үміттенеміз. 9-шы қазанда Садықбек Тұрмановтың сүйегі Новгород облысының Мясной Бор ауылындағы әскери мемориалды бауырластар зиратына жерленгені белгілі болды. Біз туыстарына оның тағдыры, қайтыс болған жері мен жерленген жері туралы хабарлау үшін, сондай-ақ медальонды жәдігер ретінде табыстау үшін іздестірудеміз. Медальонның табылуы бұл үлкен сәттілік, дейді профессор. Өйткені сүйегі табылған жауынгерлердің барлығында медальон сақталмаған. Судя по нашей базе данных, біздің директор базасы бойынша Мясной Бор, Мостки ауылының маңында медальондары бар қазақстандық 20 сарбаз табылды. Яғни олардың кім екені нақты анықталды. Демек, белгісіз сарбаз ретінде емес, тағдыры белгіленген жауынгер ретінде жерленді. Бірақ біз тек әрбір 10-шы, 15-ші жауынгерден сол медальондарды табамыз. Біз осы жылдар ішінде жүздеген аты анықталмаған сарбаздардың сүйегі табылғанын білдіреді. Бұл Мәнән Тұрғанбаев 111 мекен жайындағы үй. 1941 жылы ол Мартовская 111 деп аталатын. Дәл осы мекен жай қазақ жауынгерлерінің медальонында жазылған. Қазір мұнда сарбазға қатысы жоқ, басқа адамдар тұрады. Алайда іздеушілер үмітін үзбейді және Садықбек Тұрмановтың ұрпақтары міндетті түрде табылатынына үміттенеді. Бақытгүл Қазес, Елжан Мағзұмов, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Қазақстандық мектептердің барлығы бейнебақылау жүйелерімен жабдықталған. Бұл туралы білім және ғылым министрі хабарлады. Ведомствоның мәліметінше 2018 жылы мектептердің камералармен жабдықталуы небәрі 75% құраған. Биыл бұл көрсеткіш 99%-ға жетті. Алайда сапа мәселесін бақылауда ұстау қажет, деді ведомство басшысы Асхат Аймағамбетов. Білім және ғылым министрі мен ішкі істер министрінің бұйрықтарына сәйкес білім мекемелерін бейнебақылау жүйелерімен жабдықтау бойынша нақты талаптар белгіленген. Орнатылған бейне камералар барлық талаптарға сай болуы тиіс деп атап өтті Асхат Аймағамбетов ведомствоның ақпараттық кеңесі барысында. Бұдан басқа министрліктің білім және ғылым саласындағы сапаны қамтамасыз ету комитетінің аумақтық департаменттері мектептер мен балабақшалардың санитарлық гигиеналық талаптарды орындауы бойынша мониторинг жүргізді. Бүгінде еліміздегі 6971 мемлекеттік мектеп жылы дәретханалармен қамтамасыз етілген. Және соңғы ақпарат, Шығыс Қазақстан облысында жаңбыр жауып, арты қарға ұласады. Қазгидромет ақпаратына сүйенсек, қазанның 22-сі мен 24-і аралығында циклон әсерінен шығыс өңірдегі күн райы түбегейлі өзгеруі мүмкін. Циклон ылғалды әрі салқын ауа массаларын алып келеді. Соның әсерінен әуелі жаңбыр жауып, соңы қарға ұласады. Кей жерлерде тұман түсіп, жел күшейеді, дейді синоптиктер. Сондай-ақ апта соңына қарай шығыстағы таулы аймақтарда жаяу бұрқасын соғады деген болжам бар. Бүгінгі келтіскен жаңалықтар легі осы, оның толық нұсқасын semeytv.kz сайтынан көре аласыздар. Жағымды жаңалықтармен жолыққанша аман сау болыңыздар.